Сәлем достар, сіздермен бірге Айдана. Бүгін фоамариннен осындай әдемі бантиктер жасайтын боламыз. Жасалған бантиктерімізден заколка және ободок жасап көруімізге болады. Бізге қайшы, қалам, ыстық желім және алдын ала осылай етіп бантиктің үлгісін қағазға сызып алдым. Енді оны фоамариннің үстінен басып қырқып шығамыз. Бантиктеріміз өте ерекше және әдемі болып шығады. Менімен бірге қайталап жасасаңыздар болады. Кішкентай ханшайымдарыңызға таптырмас аксессуар болары анық. Менің видеом ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.